Сәлем достар, Ажар Кекс арнасына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен испанский чизкейк дайындаймыз. Өте дәмді, өте керемет. Алдымен каналға тіркеліп кетіңіздер, лайк басып, колокольчикті басып қойыңыздар. Ал кеттік. Бізге керекті заттар: сливки 33%, ұн немесе крахмал кукурузный, және осындай сабақ немесе крем-чиз деген творожный сыр. Кондитерский магазиндерде болады. Творожный сыр десеңіздер береді. Осыны ыдысымызға саламыз. Содан кейін ыдысымызға салып болғаннан соң 170 грамм шекер саламыз. Шекерді салып болғаннан соң миксермен бір айналдырып шығамыз. Өйткені творожный сырға жаңағы шекеріміз біркелкі болып араласуы керек. Мінекей, көп араластырудың қажеті жоқ, жай ғана шекер мен сыр екеуі бір-біріне араласу керек. Содан кейін 4 жұмыртқамызды саламыз. Біртіндеп салып отырамыз. Біріншісін саламыз. Содан кейін шайқаймыз миксермен. Кішкене ғана араластырып болған соң. Содан кейін тағы да екіншісін саламыз. Осылай төртеуін салып араластырамыз. Қатты араластырып тұрудың қажеті жоқ. Жай ғана араласса жеткілікті. Соңғы жұмыртқамызды салып жатырмыз. Жұмыртқа S1 көлемде болса, төртеу саласыздар. Содан кейін кілегейімізді, сливкиімізді құйып араластырып аламыз. Кішкене араласқаннан кейін кукурузный крахмал немесе кукурузный крахмалдарыңыз болмаса, ұнды салып араластыруларыңызға болады. Осылай араластырып болғаннан кейін, 10-15 минут араластырып болғаннан кейін, бетіне жаңағы миксердің іздері қалып отыру керек. Қатты қою да емес, сұйық та емес, орташа түсте болу керек. Алдымен фольгамызды жайып аламыз. 16, 18, 20 диаметрде істесеңіздер болады. 16-да істесеңіздер диаметрде чизкейктеріңіз биік болып көтеріліп тұрады. Ал 18-де болса кішкене, 20-да болса тағы да 3-4 сантиметр биіктігі төмендейді. Бірақ ешқандай да оның формаңыздың көлемі қандай болса, солай істеуіңізге болады. Мен 18 диаметрлі формамен жасадым. Асты қалыңдау болу үшін 2 фольганы жараттым. Одан кейін жаңағы формамызға чизкейкіміз жабысып қалмас үшін жан-жағын осындай пергаментпен қойып шықтым. Ол міндетті түрде, өйткені формаңызға жабысып қалуы мүмкін. Жаңағы чизкейкіміз осылай қоймалжың болып тұрады. Қатты сұйық та емес, қою да емес. Сливкиді 33% свежий завтрак немесе президент қолдансаңыздар болады. Бірақ 33% таза болу керек. Неге? Енді духовкаға 45 минутқа қоямыз. Осылай беті күйіңкіреп шығады. Ол өз табиғи. Қатты көтеріліп тұрғаннан кейін ол төмен қарай түседі. Толықтай суыған соң мінекей ішкі кескендегі түрі осындай болады. Өте дәмді, жүрекке тимейтін. Егер сіздерде шоколад болса, ерітіп бетіне құюға болады. Немесе шоколадсыз ғана жеуге де болады. Дәмі ерекше, дәмді. Дайындап көріңіздер. Каналға тіркеліп кетіңіздер.